Ömür, oyat benim ruhumda. Adamlar bilsin kim ekenimdi. Her demde men ünsiz ben. Ömürde barman. Tirimen, gözüm aşık. Ümkaniyatım şeklengen. Bırak, jüreğim uruptır. Soluqtan da men alğa qaray jüremen. Tek qana alğa. Oyat benim ümitimdi. Ömür, her daimda biz kalegende bolmaydı. Onun öz rejeleri var. Sen bağıtka senesen be? Sen tabısqa senesen be? Sen bularga haqlı ekeldigine senesen be? Sen ömürde barlıq närsege tayarsan. Sen bul sen ekeldigine senen kerek. Sen takrarlanbas ekeldigine dalilin şart. Мен Тажы Мухаммед Бауыржан 1999 жылы Тағатыр шаһарында туылғанмын. Мен жасылығымда спорттың ауыр атлетика һәм күрәш түрімен шұғылландым, һәм сыйлық орындарым алдым. Бірақ сол осы таквондо спорт түріне қызығушылығым жұда жоғары болған себепті, әзір күнде пара таквондо түрімен шұғылданып келмектемін. Тренеріміз Арис Бартур басшылығында. Мен бұдан бірнеше жыл алдын айрым себептерге көре ымканиятым шектеліп қалды. Мен бірақ бұл ымканиятым шекленді деп өзімді тоқтатқан жоқпын. Сол ымканиятым шекленсе де, әзір күнде алға адым басып келмектемін. Осы спорт түрінде мен бірнеше жарысларға бардым, һәм сыйлық орындарым алдым. Бірінші, екінші, үшінші орындарды алдым. Келешекте алдымызда сол 2028 жылы Паралимпиада ойындарына қатынасып, сыйлық орындарды алып, мемлекетіміздің байрағын жоғары мәртебеде көтеруді алдымызға мақсат етіп қойыппыз. Һәм осы мақсат жету үшін қазіргі күнде өзіміздің сол өз үстімізде істеп қаракеттен тоқтамай алға қадым басып жатырмыз. Мен осы орында өз теңдестеріме айтатыным, сол жасылық дәуірдегі уақытты алтын дәуірді жаңағы құр бейкаршы заттарымен өтірмей, әрбір уақыттың әрбір минутын үнемді пайдалануға шақырып қаламын. Себебі елімізде біз жасыларға кең ымканиятлар қазіргі күнде жаратылған, біздер одан үнемді пайдалануымыз керек. Мысал үшін айтатын болсақ, 2023-2024 оқу жылында сол президентіміздің парманыменен майыпылығы болған шақсыларға ажыратылған грант тикарында, мемлекеттік грант тикарында Қарылпақ мемлекеттік университетіне қабыл етілдім. Осы орында мен өз тренерім Арис Бартур һәм университет жәмәтіне өз міндеттаршылығымды білдіремін. Һәм ата-анам, ең бастысы ата-анам өзінің жаңағы қолдап-қуатлауы, олардың қолдап-қуатлауы мен үшін бірінші орында тұрады. Һәм әрбір жасқа барған сайын олар өзінің батасын беріп, жақсы тілектерін беріп жібереді, ақ жол тіледі. Оларға шексіз міндеттаршылық білдіремін. Және бір затты айтып өтейін. Хақын жоқ шаршап қалуға, себеп жоқ артта қалуға. Бұл өмірге келдің бе, әрекеттен тоқтама. Хақын жоқ шаршап қалуға, себеп жоқ артта қалуға. Бұл өмірге келдің бе, әрекеттен тоқтама.